Сәлем аналар, біз бүгін жүктілікті жоспарлау туралы тақырыпты талқылайтын боламыз. Жүктілікті жоспарлағанда 6 ай уақыт алдын ала дайындықты бастау қажет. Бірінші жүктілікті 20-25, яғни 30 жасқа дейін жоспарлаған дұрыс. Әрбір жүктілігіңіздің арасы 2-3 жыл болу қажет. Жүктілікті жоспарлағанда жыл кезеңі бойынша күз мезгілі болып табылады. Яғни тамыз, қыркүйек, қазан, қараша айларында жүктілікті жоспарлаған дұрыс. Ең бірінші терапевт, гинеколог, стоматолог, эндокринолог тексерулерінен өтулеріңіз қажет. Егер сіздің бұдан бөлек қосымша ауруларыңыз болса, басқа да дәрігерлерге қарауларыңыз қажет. Егер сіздің жасыңыз 30-дан асса, ер адамның жасы 40-тан асса, генетикке қарау болып табылады. Бұдан бөлек инструменталды зерттеулер, яғни УЗИ, жыныс ағзалардың УЗИ, бүйректің, щитовидканың, яғни қалғанша бездің УЗИ болып табылады. УЗИ-лерден бөлек анализдер тапсыру қажет. Экранның алдына анализдер тізімін шығарып қойын, скриндап жасап алыңыз. Жүктілікті жоспарлағанда ең маңызды ол психосоматика, яғни өзіміздің ойлау қабілетімізді, ойлауымызды барлығын дұрыстауымыз қажет. Бұдан бөлек төсек режим, яғни ұйықтау режимін, күніне су ішу, қимылдау, іс-әрекет, жаттығу барлығы жүктілікті дайындыққа жоспарлағанда кіреді. Профилактикалық ретінде витаминдер қабылдау. Ол күніне С витамин, Д витамин, омега-3, кальций секілді витаминдерді қабылдап тұру керек. Бұдан бөлек анализдер көрсеткіштеріне қарай басқа да витаминдер тағайындалатын болып табылады. Енді жүктілікті жоспарладық. Нақты жүкті болу үшін 5 құпияны айтатын боламын. Келесі видеоны қараңыздар. Сіздермен болған доктор Нұрлаева. Каналыма тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер.